Кайырлы күн, құрметті достар. Жалпы байланысымыз онша дұрыс болып тұрған жоқ, дегенмен бүгін бізді осы платформаға шақырып, ой айтуға, нақтырақ айтқанда, журналистикадағы кейбір тәжірибелерімізбен бөлісуге мүмкіндік берген әріптестерімізге айрықша алғыс білдіремін. Менің есімім Сойым Амангелді Құрметұлы, Айқын газеті бас редакторының орынбасары болып қызмет істеп жүрміз. Әрине бірінші кезекте сіздер айып етпесеңіздер дейміз. Біз қазір көліктің ішінде отырып тікелей эфирге шығып отқан жайымыз бар. Өйткені жұмыс бабымен қала ішінде әлде жүріс тұрысымыз көбейіп тұр, сондықтан кеңсемізге үлгермей қалдық. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақ басылымдарындағы, дәлірек айтқанда, сараптама мәселесіне тоқталуға арналады. Өйткені біз қазақ журналистикасы туралы сөз еткен кезде көбіне сараптама жетіспей жатыр, қазақтар сараптама жасай алмайды деген сияқты пікірлер естіп қаламыз. Бір жағынан бұл пікірдің де жаны бар сияқты көрінеді, өйткені басылымдарда копипаст, яғни көшіріп басу, бір-бірінен көшіре салу деген дүниелер жиі кездеседі. Алайда ауызды қу шөппен сүртуге болмайды. Біздің елде де жақсы сараптама жазатын журналистер, жақсы сарапшы мамандар қалыптасып келе жатыр. Ал енді жалпы сараптама дегеннің не екеніне тоқталатын болсақ, бұрын 20 ғасырдың соңында немесе сол өткен ғасырда сараптамаға қатысты көзқарас басқаша болатын. Ал қазір мына әлеуметтік желілер дамыған сайын, коммуникация мүмкіндіктері артқан сайын сараптамаға қатысты көзқарас өзгерді. Бейресми мынандай әзіл бар журналистер арасында. Ақпаратты барлық басылымдар, барлық сайттар сияқты Нью-Йорк Таймс та жазады, бірақ Нью-Йорк Таймс ақпаратқа көзқарасты да білдіреді деген бір бейресми әзілдер кезігеді. Бұл да бір жағынан дұрыс та шығар, өйткені әлеуметтік желі мен интернет дамыған кезде ақпарат өте мол және өте тез тарайды. Демек, бұндай жағдайда басылымдарды, дәлірек айтқанда газеттерді құтқаратын жалғыз жол, меніңше, және бірқатар әріптестеріміздің пікірінше, сараптама. Сараптама әдетте қандай да бір оқиғаға қатысты журналистің өз көзқарасын, тараптардың көзқарасын ескере отырып, қоғамдағы трендтер, белгілі бір бағыттар, өзгерістерге қатысты ойларды қорытып жасалатын материалдар. Соңғы кездері біз ақпарат берген кезде сараптамалық жанрдың қысқалау болғанына назар аударып жүрміз, өйткені интернеттің әсерінен ұзақ материалдарды оқымайды деген көзқарас қалыптасқан. Сондықтан қазір Айқын газетінде айталық сараптамалық материалдар көп жағдайда 2,5-3 беттен аспайтын деңгейде басылып жүр. Егер сараптаманың мысалы ретінде қарастыратын болсақ, белгілі журналист белгілі мөлшерде бір тақырыпқа қалайда маманданғаны дұрыс. Қазақстан жағдайында әмбебаптық қажет, дегенмен маманданған журналистер белгілі бір тақырыпқа сол мәселені жақсы жазуға дағдыланады. Айталық, біздің Айқын басылымында Халима Бұқарқызы деген әріптесіміз бар, экономика тақырыбында жақсы зерттеулер жасап жүр, бюджет, салық және экспорт, импорт деген сияқты тақырыптарда өте білікті маман. Тіпті кейде сол журналистің білім деңгейі анау-мынау экономистерден кем емес ау деген ой қортамыз. Өйткені мәселені өте жан-жақты сараптап береді. Айталық, осы күнге дейін қоғамда салық түсімдеріне қатысты бір пікір болатын болса, мұнайдан немесе газ сатқаннан түскен табыстың бәрі бюджетке түсетіндей есептейтін қауым бар. Бірақ іс жүзінде салықтың 90% жалпы өндіріс орындарынан немесе жеке салықтан түсетін болса, бюджеттің дәлірек айтқанда қалған 10%-ын мысалы жаңағы мұнай мен газдан түсетін ұлттық қордан аударылатын трансферт негізінде қазынамызды толтыратынын жазады. Демек, бұндай нюанстарды маманданбаған журналистер білмеуі де мүмкін. Біз кейде бұл сараптама кезінде осындай нюанстарды біз өзіміздің әріптестерімізден сұрап біліп, солар арқылы пысықтап отыратын жайымыз бар. Айталық, егер соңғы күндердің сараптамаға қажет ететін материалдарына тоқталатын болсақ, мәселен, кеше өздеріңіз білесіздер, Павлодарда полиция қызметкерлерімен
жергиликтүү тургундар арасында бир дау дамай тууду. Биз әлеуметтик желиде жан жакта талкууладык, полицияларды айыптап да жатырмыз. Олардын дөөрөкүлүгүн, олардын там ордажык экендигине нааразылыгыбызды да билдирип жатырмыз. Алайда бул окуйгада жан жакты сараптоодо кажет этетін дүнү, өйткөнү жаңагы окуйгада тек гана полиция кызметкеринин аракети эмес, тургундардын да аракети жан жакты көрсөтүлүү керек. Журналист эгерде бул окуйгадан жан жакты кабардар болатын болса, микросфера деген товардын не экендигин билетин болса, және сол өңөрдө бурун соңду болуп көргөн болса, айталык, осы Кекилжеңдин астарына үңүлүүнүне мүмкүндүк тууган болар эди. Мисалы, Береке ауылунун тургундары менен полиция кызметкерлеринин арасындагы Кекилжеңде сырт көзгө полиция кызметкерлери өтө дөөрөкө, тургундар сабыр сактоого тырышканы байкалат. Алайда экинчи астары бар. Бул жерде жаңагы экибастуз жылуу электр станцияларынан чыгатын калдык өнүмдү жыйнаучулардын арасындагы жасырын басекенин да көрүүгө болот. Және бул нарыктагы көлөңкө бизнестин де белгилүү бир кырлары көрүнүп калат. Айталык, микросферага деген сураныспен оған коюлган баганын да ерекшеликтерин журналист аныктауына болот. Сол сәтте биз коомго акпарат берген кезде сараптай отуруп, полицейдин де кателигин ашып көрсөтүп бере алабыз. Экинчиден, коом мүчөлөрүнүн, жаңагы азаматтардын да белгилүү бир кемчиликтерин айтууга мүмкүндүгүбүз болот. Сонун катар, жалпы жумуспен камтуу саясатындагы, әсіресе ауыл жерлердегі халықты жұмыспен қамту саясатындағы кемшіліктерді көрсетіп беруге жаңағындай бір ғана оқиғаның мүмкіндігі бар деген сөз. Өйткені жаңағы Ақсу өңірінде айталық әлі күнге дейін 600-ден астам адам осындай күл жинаумен айналысады. Дәлірек айтқанда, жылу электр станцияларынан шығатын, арнайы тоғандарға төгілетін күлді жинаумен айналысып жүрген азаматтар бар. Олардың айталық жинаған күлдерінің құны ең кемі бір тоннаға 120 мың теңге, әйтпесе 407-410 мың теңгеге дейін нарықта сатылады. Яғни мұндай деректерді білу, оны қарастырып, сұрастырып отыру, жалпы бақылап отыру сараптама жасайтын журналист үшін қажетті дағды деп есептеледі. Екіншіден, жалпы сараптама жасау барысында журналистің өте білікті болғаны, сонымен қатар түрлі мамандармен пікірлесіп жүргені, ұдайы өзін жетілдіріп отырғаны қажет. Айталық, егерде экономика тақырыбына дағдыланған журналист болатын болса, экономикалық форумдарды, айталық, чаттар, форумдар, мамандардың өзара пікірталасы, конференцияларынан назар аударып, олардан ақпарат түйіп жүрген дұрыс. Жалпы сараптама жасау қабілеті адамның бойында көп жағдайда бір салаға қызығушылығы негізінде қалыптасады. Қазақстанда сонымен қатар сараптамашы журналист үшін кейбір ғылымдардың ерекшеліктерін, ғылыми тәсілдердің ерекшеліктерін де меңгерген дұрыс деп есептейміз. Айталық, мысалы, әлеуметтану ғылымының кейбір зерттеу тәсілдері бар. Соның қарапайым дағдыларын меңгеретін болса, сараптама жасауға өте қолайлы мүмкіндіктер жасап береді. Сонымен қатар әлеуметтану ғылымында бақылау тәсілі деген бар. Осы тәсілдің негіздерінде үйреніп хабардар болған дұрыс. Мұндайда журналистің қоғамдағы көзқарасты, қоғамдағы оқиғаларды белгілі мөлшерде өзінің жан-жақты сараптау, биіктен қарау мүмкіндігін жасап берген болар еді. Қазіргі таңда Қазақстан нарығында, қазақстандық масс-медиада сараптама жанрлары әжептәуір кездесіп тұрады. Дегенмен біздің масс-медиадағы ғажап сараптамалар 2000 жылдардың басында, дәлірек айтсақ 2099-дан бастап 2006-ға дейін бір жақсы былай жалғасқан, үздіксіз жалғасқан циклді сараптамалық бір дүниелер көп жарық көретін еді. Мықты журналистер, мықты мамандар тартылған тәуір өнімдер берілді, былайша айтқанда. Айталық, Континент журналы сол кезде орталық аймақтық халықаралық саясаттарды, геосаясатты, сонымен қатар экономиканы, тағы басқа да әрі мәселелерді өте жақсы талдап, сараптап беретін. Бірақ ол заманның ерекшелігі тұрғындар, азаматтар әлеуметтік желіге дағдыланбағандықтан ұзақ мәтіндерді оқуға жалықпайтын. Ал соңғы жылдары интернеттің қарқынды дамуына байланысты және біздің ақпарат алу көзіміз көбінде әлеуметтік желіге айналып кеткендіктен, яғни әлеуметтік желіден ақпаратты көбірек алатындықтан,
Узак мәтіндерге, iri сараптамаларга кызыгуучулук азайып келе жатыр. Экинчи бир өкүнүчтүү жагдай, сараптама жасаган кездерде биз 2010-2014 жылдар аралыгында мультимедиалык тәсилдерди көбүрөөк колдонатынбыз. Әсіресе интернет ресурстарында фотоларды, инфографикаларды, тагы башкаларды, сол аркылуу материалдарыбызга түрлүү детальдар косатын эдик. Өкүнүчкө карай соңку кездери бул жакшы үрдүс азайып кетти биздин сайттарда. Сол сыяктуу басылымдарда да энди азайды. Басылымда сөз жок, инфографиканы колдонгон дәл интернеттеги сыяктуу мультимедиа иретинде берүү мүмкүндүгү жок. Сондуктан басылымдар әлі күнге сәл де болса ескі тәсілмен келе жатыр. Ал интернетте осылай мультимедиалык тәсілдермен сараптама беретін қазір тек қана меніңше білуімше қазақ тілінде жақсы сараптама беріп жүрген бір ғана ресурс бар, ол Улус Digital журналы, ал басқа ресурс кезіктірген жоқпын. Ал басылымдарға келетін болсақ, біз қазір сараптама жазып жүрген басылымдар ретінде Егемен мен Айқынды айтуға болады қазақ тілінде. Айқындағы біз енді өзіміздің қызмет істеп жүрген басылым болған соң мақтап отырған жоқпыз. Бұл жерде басшының шетелдегі кейбір оқиғаларды жан-жақты білетіндігімен, шетелдік көзқарасты танитындығымен ақпарат көзін тек қана бір жақты қарамайтындығымен ерекшеленеді. Сондықтан халықаралық сараптамаға көбірек назар аударамыз. Ал журналистерімізді белгілі мөлшерде мамандандырып келе жатырмыз. Халықаралық саясатқа, сонымен қатар ел ішіндегі саясатқа, ұлтаралық қатынастарға, конфликтология мәселесіне, этносаралық байланыстар мәселесіне, әлеуметтік мәселеге белгілі мөлшерде маманданып келе жатыр. Ал Егемен Қазақстанда жақсы сараптама жаза алатын қабілетті журналистер баршылық. Айталық онда мәселен білім саласының қыр-сырларын өте жақсы меңгерген бір қатар әріптестеріміз бар. Айталық Айдана Шотбайқызы, бұл сияқты әріптестер тәуір сараптама беріп жүр. Дегенмен ірі газеттерде кез келген мәселені жан-жақтап сараптап беру соңғы кезде қалай болғанда да аз. Енді бізге бұл сараптаманың ең негізгі маңыздылығына тоқталатын болсақ, сараптама бірінші кезекте мәселені жан-жақты түсіндіріп, қайдан шыққанын, нәтижесі қандай болуы мүмкін екен, немесе салдары, бұл қандай да бір оқиғаға түрткі болған жан-жақты себептерді оқырманға түсіндіріп беруге мүмкіндік береді. Айталық, жаңа біз полицейлер мен Павлодардағы тұрғындардың арасындағы кикілжіңді бір мысал ретінде айттық. Онда сіздерге ашық айтайын, ол жердегі мәселе бірінші кезекте полицейлердің дөрекілігі бар. Бұл бірінші мәселе, оны үлкен тақырып. Екінші мәселе тұрғындардың жұмыссыздығы бар. Ол да бұл да үлкен мәселе. Үшіншіден, сол өңірдегі микросфера деп аталатын өнімнің саудасы бар. Бұл жерде қара нарық кездеседі. Екібастұз ГРЭС 1, ГРЭС 2-сінен шығатын күлді жинайды. Сонымен қатар Ақсудағы станциялардың арнайы тоғандарға төгетін күлін халық жинайды. Сосы жиналған күлді өткізетін тиісті орындар бар. Тіпті Нұр-Сұлтан қаласында да бар, Павлодар қаласында да қымбатқа сатып алып жатқан орындар бар. Одан кейін Екібастұз ГРЭС 1, ГРЭС 2 сол өңірге нақты осы күлді жинау үшін бірнеше компания белгілеген. Олардың үшеуі кәдімгі өз жұмысшыларына жалақы төлей отырып күлді жинатқызатын болса, 2018-ден бастап Ақсуға поляктар мен қазақтар құрған бір компания кірген. Ол компания күлді тұрғындардан сатып алады. Бұл өз кезегінде тұрғындардың жаңағы көлдерден заңсыз, яғни рұқсат етпеген тәсілмен күл жинауына, былайша айтқанда қоқыс жинауына себеп болды, түрткі болды. Сол себепті полиция мен тұрғындар арасындағы қайшылық 2018-ден кейін күшейіп кеткен. Және бұл жерде полицияға пара беру бар. Өйткені қазір карантин кезінде полиция қызметкерлері ары бері жібермейді тұрғындарды, сондықтан пара беріп өтіп кетпекші болған оқиғалар кездескен. Бұны жергілікті тұрғындар да айтып отыр. Яғни бір ғана оқиғаның қыр-сырында осындай кешенде бірнеше мәселе бар деген сөз. Мұндай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Мысалы, Қазақстанның кез келген, айталық, осы 5-10-20 бағдарламасы туралы.
айтатын болсақ, бұны да сараптамалық тұрғыдан талқылауға болады. Өйткені 7-20-25 деген бағдарламаны естеріңізде болса, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұсынған болатын. Алайда ол керемет неге айналмады. Құрылыс компанияларының қызығушылығын тудыратындай жобаға айналмады. Тек мемлекеттің қолдауымен тұрғындарды әлеуметтік тұрғыда, былайша айтқанда, қолдап баспана мәселесін шешуге бағытталған жоба болатын. Енді мына 5-10-20 бағдарламасының бір ерекшелігі біздің зейнетақы қорларымыздағы қаржыны алғашқы жарна ретінде пайдалануға мүмкіндік беретін тәсіл ретінде қарастыруға болады. Өйткені өздеріңіз білесіздер, қыста зейнетақы қорларындағы жарналардың есеп-қисабы жасалған кезде халықтың көп бөлігі, айталық зейнетақы шоттарын ұстап отырған халықтың 60%-дан астамының жинағы 1 миллион теңгеге жетпейтіні белгілі болған. Қателеспесем, осы 68% болу керек. Бұл дегеніңіз, яғни 1 миллион теңге ешқандай үйдің алғашқы жарнасы болуға жарамайды. Егер оны алып жарнаға жұмсап жібергеннің өзінде, ар жағында зейнетке шыққанда не істейміз деген мәселеде туындауы мүмкін еді. Сондықтан бұның бәрін есептей келе шамасы 5-10-20 деген бағдарлама, мемлекеттік бағдарлама, осы зейнетақы қорындағы жарнаны пайдалануға мүмкіндік беретін тетік ретінде қарастырылған да болуы мүмкін. Сондықтан егерде сараптама жазатын болсаңыздар, әріптестер, осы 5-10-20 бағдарламасының артықшылықтарын айтқан кезде, өткен жылы президент Тоқаевтың берген уәдесімен де байланыстыратын болсақ, меніңше мәселеміз, тақырыбымыз ашыла түсетін сияқты. Сонымен қатар, бұндай бағдарламалардың барлығы дерлік жалпы әлеуметтік мемлекет статусын қалыптастыруға ұмтылып жатқан Қазақстан үшін халықты қолдауға бағытталғанын атап өту керек. Және журналист бұндай детальдарды зерттеу кезінде түрлі ғылыми тәсілдерді, ғылыми терминдерді мейлінше көбірек зерттеп, зерделеп пайдаланғаны дұрыс. Айталық прагматизм бар, патернализм деген сияқты кейде саясаткерлердің аузынан шығып қалатын терминдердің ерекшеліктерін жан-жақты білетін болса, өзінің оқырманына беретін басылымдарында, мақалаларында, сараптамалық дүниелерінде кәдімгідей мәселені жан-жақты ашып беріп, оқыған адам, иә, бұл осылай екен ғой деуден басқа амалы қалдырмайтындай материал ұсынуға болады. Меніңше, алдағы жылдары біздің елде сараптамаға сұраныс белгілі мөлшерде артатын шығар. Өйткені сараптама дегеніміз бәрібір жай ғана ақпарат емес, ақпараттың астарына үңілу, қысқаша айтқанда. Осымен, құрметті достар, әрине біздің өзіміздің қысқаша сараптамаға қатысты көзқарасымыз осындай болды. Бір 20 минуттай сөйлеген екенбіз. Енді сіздермен пікірлесіп отырсақ, сұрақтар қойылып жатыр, алғашқы сұрақтар бар. Соларға тоқталсам. Сіз өзіңіз қандай сараптамалық бағдарламаларды көресіз, қандай аналитик журналистер ұнайды дейді. Бірінші кезекте мен қазір телеарналардың сараптамалық бағдарламаларын көбінде интернеттен қарайтын болдық, тікелей эфирде емес. Мен жалпы өз басым мына Жайын Асланбек жүргізетін апта бағдарламасын мейлінше қарауға тырысамын. Өйткені ол біздің уақыт деген бағдарламаны жүргізген кезінде де Астана телеарнасында өте білікті, өзіндік ұстанымы бар, өзіндік көзқарасы бар журналист ретінде ақпаратты, жалпы материалды көрерменге әдемі ұсынатын. Оның жүргізу мәнеріне тағы басқасына сынап мінеп қарайтындар болуы мүмкін. Алайда сараптама жанрына мейлінше жақын форманы осы қазір апта бағдарламасының журналистері ұстанып келе жатыр. Ал енді қалған телеарналардағы бағдарламаларға тоқталатын болсақ, сараптама жанрында сараптаманың белгілі бір элементтері бар бағдарламалар көбінде апта соңында кездеседі. Айталық, жеті күн болсын, тағы басқа, яғни хабардағы, басқа телеарналардағы бағдарламалар аптаның соңында берілетін қорытынды бағдарламалар бұл көп жағдайда шолу үлгісінде. Апта бойы не жасалды, қалай болды, кім қайда барды, не істеді, бір позициямен берілетін дүние. Онда жаңағы оқиғаның оң сол жағы тым сиректеу кезігеді. Ал жазба журналистердің ішінен сараптамалық тұрғыдан тәуір жазатын журналистерді қарастыратын болсам, мен бірінші кезекте саясаттанушы, бұл кім? Нұрмұхамед Байғаран айтқан болар едім. Одан кейін екіншіден Егемен Қазақстанда Еркежан
айтчан кызы болу керек, сондай әріптесіміз бар, оның да жазған дүниелері көңілімізден шығады. Және қазір жақсы өнімдер ұсынып жүрген бір платформа бар. Бүгін KZ деген платформа интернетте. Бұл платформаға жазып жүрген журналистердің, ерікті түрде фрилансерлердің сараптамалары мейлінше көңіліне шығып жүр. Әсіресе Асхат Хасанғали деген азамат бар. Бұл халықаралық саясат тұрғысынан жақсы сараптамалық дүниелер ұсынады. Яғни өзім қазақ тілінде оқитын журналистер ретінде осыларды атаған болар едім. Ал енді орыс тілінде көп жағдайда жақсы сараптамалар мына Курсив сайтында беріледі, Капиталда беріледі, сонымен қатар Forbes'та жиі беріледі. Мынандай бір деталь айтып өткім келеді. Орыс тілінде жазатын әріптестеріміздің біздің бір артықшылығы, бәлкім біздің олардан үйренуге тиіс бір дағдымыз, бір ғана оқиғамен үлкен бір мәселені көтеруге себеп болатындай тәсіл қолдану. Айталық, бір ғана ақпарат берді, жуырда қателеспесем Ратель KZ болу керек. Павлодарда бір азамат өзінің өгей шешесімен соттасқан, себебі әкесі қайтыс болған екен. Әкесі өзінің мүлкін мұрагер ретінде, яғни соңғы әйеліне қалдырмақшы болып өсиет жазып кетіпті. Алайда енді әкесінен қалған мүлікке ортақтасқысы келген қызы сол сәтте мынандай детальды шығарады. Менің әкем Ресейдің де азаматтығын алған, қос азаматтығы бар адам еді деген деп, яғни мәселенің Қазақстан үшін қауіпті тұсын көрсеткен. Яғни, егерде ол қос азаматтық алған болса, Ресейдің азаматтығын, онда Қазақстан азаматтығынан автоматты түрде шығады. Демек, әйеліне қалдырған өсиеті, айтқанда мүлікке ие болу туралы өсиеті заңсыз болып шығады деген сөз. Қос азаматтықтың бір қаупін жалғыз осындай детальмен талдап берген жақсы бір материалды көзім шалды. Енді мысалы сараптамалық журналистер аз дейсіз, оларды дайындау үшін сіздің жеке өзіңіз қандай әрекет жасап жатсыз деген болу керек. Біз жалпы сараптамалық журналистерді дайындауға мейлінше ұмтылып жүрміз. Өзіміз жаңа жылдан бері Еуразия ұлттық университетінің жанынан, журналистика факультеті қасынан ментор және менти деген ағылшын тілі, яғни тәлімгер мен шәкірт деген ұғым беретін сондай жоба бастағанбыз. Bir қатар саланың мамандарын, журналистерді өзімізше баулыған болып жүрміз. Әрине бұл жерде мен бәрін істедім деуге келмейді. Бас редактор бар, басқа да әріптестер бар. Белгілі мөлшерде журналистерді осыған баулып келе жатырмыз. Сараптама жазудың тәсілдерін мейлінше меңгертуге тырысамыз. Одан кейін олардың бойында белгілі бір дағдыларды қалыптастыру мәселесінде бірнеше шәкірттерді таңдап алған болатынбыз. Осы уақытта жұмыс істеліп жатыр. Мына коронавирус пандемиясының таралуына байланысты жобамыз сәл қазір тоқырап тұр. Әйтпесе сол журналистерді апта сайын редакцияға әкеліп, белгілі бір тақырыпты талдау арқылы, белгілі бір дискуссиялық клубтарға қатыстыра отырып, біз өзіміз қайдан ақпарат аламыз, қандай дерек көздері сенімді, факт-чекинг деген не, оған неге сүйенуге мәжбүр боламыз, эксперттің пікірінің қанша пайызын материалға қолдануға болады, қаншасын төлеу сөзбен беруге болады деген сияқты мәселелерді үйретпекші болғанбыз. Басында бірнеше рет келді редакцияға, кейін карантин жариялануына байланысты келе алған жоқ, бірақ интернет арқылы онлайнда байланысымыз бар. Мен тікелей өзім азамат ретінде, журналист ретінде қатты қызыққан және бейімделген салам әскери сала болғандықтан, қорғаныс саласы, соның ішінде мысалы әскерлердің әлеуметтік портреті, яғни олар кімдер, олардың білім деңгейі қандай, олардың құндылықтары не, олардың қызығушылықтары не деген сияқты бағыттарға өзім іштей маманданғандықтан, бұл салаға мейлінше жақын болғандықтан, мен өзіме тартқан журналистерді осы Қазақстан әскерінің және халықаралық деңгейдегі әскер тақырыбының ерекшелігіне мейлінше баулуға тырысып жүрміз. Қандай дерек көзінен ақпарат аламын, қандай әскери эксперттер бар біздің елде, эксперттерді қалай сөйлетуге болады. Кейде журналист мысалы ашық дерек көздерінен біздің назарымыздан тыс қалуы мүмкін, қызықты мәліметтерді қайтып тауып алуға болады деген сияқты дүниелерді
былайша айтканда үйрөтүп келе жатырмыз. Келесі сұрақта былай екен, сол жастарды сараптама жанрына үйрете алатын спикерлерді атап өтсеңіз дейді. Меніңше сараптама жанрына үйрете алатын спикерлер қатарына қазір енді Атырау облысы әкімінің баспасөз қызметіне кетіп қалды. Бір жақсы әріптесіміз болды, Ержан Қалымбай деген, Улус Digital журналының редакторы. Сол азаматпен мысалы соның тәлімін алған жастар мейлінше сараптамаға өте бейім болып қалыптасады деген ойдамын. Сонымен қатар Қазақстан ұлттық арнасындағы Жайна Сланбектің, сондай-ақ сол арнада қызмет істеп жүрген Айбек Қобдабайдың, енді ол көп эфирге шықпайды, сараптама жанрындағы тәжірибесі мол, олардан белгілі мөлшерде көп дүниелерді нелу керек, үйренуге болады. Бұл енді біз өзіміз қатарлы буын, бізден бір-екі буын жоғары ғана. Ал енді аға буынның ішінде әрине сөз жоқ. Біздің бұрынғы мықты журналистеріміз болды. Бар, қазір енді көп көрінбей кетті. Жалпы тәуір сараптамалық жобаларды ұсына алатын команда кезінде Ғалым Боқаш бастаған мезгіл сараптамалық бағдарламасының журналистері болатын. Сондықтан сол буыннан мен сіздерге мысалы Болат Мүрсәліммен тығыз байланыс орнатқан жағдайда тәуір дүниелер үйренуге болады деген жеке көзқарасымды білдірер едім. Енді біздің орыс тіліндегі жазатын әріптестеріміздің ішінде мұндай сараптама жанрына бейім азаматтар көп. Олар енді әжептәуір танымал, өздері ішінара бағытталған, белгілі бір салаға маманданып, сондықтан олардың атын атап түсіністеп жату енді ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Ал енді қысқаша жаңа Ержан Қалымбай, Болат Мүрсәлім, Жайна Сланбек, Айбек Қобдабай деген журналистерді атаған болар едім өз басым. Сонымен қатар жалпы журналистерді, спикерлерді сөйлету, спикерлерді шақыру тұрғысынан қандай да бір бағдарламаға және түрлі сұрақтарды құбылтып қойып, жақсы пікірталас ұйымдастыру тұрғысынан қазіргі білім және ғылым министрінің кеңесшісі Ерболат Мұхамеджанның тәжірибесіне үңілген дұрыс деп есептеймін. Өйткені ол өте білікті азамат. Телеарна жанр саласында бір өзіндік қолтаңбасын қалдырған жігіт. Ал енді интернетке келетін болсам, мен бір ерекше көзқарасы бар азамат ретінде Ерлан Оспанды атаған болар едім. Алайда ол азаматпен белгілі мөлшерде тіл табысу, одан бірдеңе үйрену үшін оған хабарласатын адамның да қалай болғанда да интеллектуалдық өресінің жоғары болғаны дұрыс. Яғни журналистер оқи беру керек. Классикалық әдебиеттерді, ғылыми әдебиеттерді мейлінше көбірек оқыған дұрыс. Тіл байлығынан бұрын жалпы интеллектуалдық өресінің жоғары болғаны керек. Осындай азаматтармен сол сәтте жақсы пікірлесіп, жақсы тілдесіп, өзара бір-бірінен тәжірибе алмасуға мүмкіндік туады деп ойлаймын өз басым. Сараптамалық бағдарлама жазудың дейді. Әрине бұл жерде біз мынаны айтайық. Сараптамалық мақала жазудың белгілі бір реттілігін айтып бере аласыз ба дейді. Бірінші кезекте белгілі бір реттілік деген кезде тақырып таңдау мәселесі бар. Тақырыптың өзектілігі және сіз соны тақырып таңдаған кезде, бұл тақырып әрі қарай таратқан кезде қосымша қандай факторларға, қандай тақырыптарға, яғни қандай ілеспе тақырыптар болуы мүмкін екенін міндетті түрде назарда ұстап барып кірісу керек. Әйтпесе, мысалы, сараптама деп айталық бір қарапайым ғана бір тұрмыстық оқиғаны, қысқаша ғана, оны жан-жақты талдауға сіздің мүмкіндігіңіз жетпей қалуы мүмкін. Мысалы, мал ұрлығы деген тақырыпты сараптама қылып жазатын болсаңыз, онда біріншіден бұл мал ұрлығына қатысты сіздің қолыңызға бірнеше ғана дерек түседі. Бірінші ресми дерек, бәлен мал ұрланды, түген мал ұрланды деген. Екінші, халықтың айтатыны, біздің малымызды ұрлап кетті, полиция қарамай жатыр, тағы басқа деген сияқты. Егер де бұл тақырыпты шынымен сараптама қылып әкете алатын болсаңыз, онда меніңше бұл жерде белгілі мөлшерде журналистік зерттеулерді де қосу керек. Мынаны ескеру керек, журналистік тергеу деген бар, журналистік зерттеу деген бар. Тергеу әдетте белгілі бір
окуйганын соңунан изине түсүп, кәдимги тергөөчүлөр тәризди жумус істөөгө багытталган тәсил. Расследование және исследование деп эки түрдө айтылат орус тилинде. Ал зерттөө болгондо бир окуйганы кәдимги жан жакты бүкүл кошумча факторлору менен ыкпал эткен дүнүйөлөр менен коса жан жакты сараптап берүүгө багытталган дүнүйө. Сондықтан жаңағы айталық мал ұрлығы туралы сараптама жазатын кезде бірінші тақырыптың өзектілігі. Сіз жазатын журналисттің ақпарат табу мүмкіндігі ескерілу керек. Егерде бір барымташымен тілдесетіндей, барымташы сізге сеніп пікір білдіретіндей беделді болсаңыз, онда меніңше ол тақырыпқа келуге болады. Ал егерде ондай жарым-жартылай болып қалатын болса, немесе өзіңіздің ішіңізде белгілі бір қорқыныш, фобия болатын болса, ол тақырыпқа жоламау керек бірінші. Демек, ең бірінші өзекті мәселе тақырыптың өзектілігін белгілеу, сонымен қатар подтақырып ретінде айтайық, тақырыпша ретінде. Осы тақырыпқа қосымша әсер ететін жанама факторларды да білу мәселесі бар. Екінші, сараптама жазатын журналистің эксперттер таңдауы керек. Эксперттер таңдауы өйткені өзінің тақырыбына байланысты пікір білдіретін адамдардың пулын жасап алғаны дұрыс. Айталық, біз экономика тақырыбын қарастырған кезде экономиканың ішінде жан жақты саланың бар екенін ескермей жатамыз. Оның ішінде қаржы болуы мүмкін, оның ішінде жылжымайтын мүлік болуы мүмкін, оның ішінде мұнай газ секторының дүниелері болуы мүмкін, оның ішінде салық болуы мүмкін. Қысқасы, экономика деген үлкен терминнің ішінде сан салаға бағытталған дүниелер бар. Демек, эксперттерді таңдаған кезде осы өзіңіз таңдап отырған тақырыптың аясын ашып бере алатын, мәнін ашып бере алатын мамандарға хабарласу жағын түртіп қоясыз. Менің тақырыбым айталық жұмыссыздық болатын болса, онда маған жұмыссыздықтың экономикалық зиянын, зардабын немесе тырнақшасында айтсақ пайдасын білетін экономисттің сөйлеп бергені дұрыс деген сияқты. Сонымен қатар ол таңдаған тақырыбыңызға байланысты қосымша сала мамандары керек болады. Айталық, жаңағы жұмыссыздықты қарастыратын болсаңыз, оған бірінші кезекте жаңа экономисттер мен мемлекеттік қызметкерлер, соның ішінде жұмыспен қамтуға бағытталған органдардың қызметкерлері эксперт ретінде тартылатын болса, үшіншіден ол салаға әлеуметтанушы маманның да пікірі керек, ол салаға тіпті психологтың да пікірі керек, ол салаға мәдениеттанушының да пікірі керек. Сол кезде сіздің эксперттер тізімінде түрлі саланың мамандары болады. Үшіншіден, дерек көздерінің шынайылығына қатысты тізім жасап алғаныңыз дұрыс. Сіз дерек көздерін қайдан аласыз? Бірінші, ресми дерек көздер, мемлекеттік дерек көздері. Екіншіден, статистикалық дерек көздері. Мына жерде ресми дерек көздері мен статистикалық дерек көздерінің айырмашылығын білу керек. Өйткені ресми дерек көздері сіз сауал жолдаған кезде, сұрау жасаған кезде беретін шектеулі ақпарат. Статистикалық дерек көздері көп жағдайда жыл бойы немесе белгілі бір маусымдағы, қандай да бір бағыттағы ақпараттардың жиынтығы. Оның ішінде көп деректерді анықтап алуға мүмкіндік туады. Айталық, соңғы 4 айдағы қылмыстың статистикасы болады. Ол прокуратураның қамқор деген сайтында ай сайын, апта сайын шығып тұратын деректер. Содан қарап, мал ұрлығы қанша болды, немесе тағы сіз қозғағай отырған тақырыпқа байланысты белгілі бір деректер кездеседі. Мысалы, статистика комитетінің деректерінде айлық, аудандық, айлық, апталық, тіпті маусымдық елдің әлеуметтік, экономикалық, демографиялық, тағы басқа көптеген статистикасымен қатар жаңағы біз сөз еткен жұмыссыздыққа қатысты, балаларға қатысты көптеген деректер бар. Осыларды алып үйрену керек. Үшінші, инсайдер дерек көздерін қалыптастыру керек журналист өзінің төңірегіне. Инсайдер дегеніңіз сенімді ақпарат көзі. Бірақ ол ақпарат көзі көп жағдайда сізге жартылай құпия дүниелерді ұсынуы мүмкін. Жартылай құпия дүниелердің ерекшелігі неде? Жартылай құпия дүниелер кейде журналистің басын қатерге тігуі мүмкін. Ондай жағдайда айталық, мемлекеттік құпия мен құпия емес дүниелердің аражігін біліп қана сол сізге инсайдерлердің берген ақпаратын материалыңызға қосуыңызға болады. Инсайдерлер берген кезде өзара сенім болу керек. Ол қандай да бір дау-дамай туған жағдайда ол сізге ақпарат берген адам сіздің жағыңызға шығып
мен өзімнің жауапкершілігім арқылы мына ақпаратты сізге беріп едім деуге былайша айтқанда тәуекел жететін адамның болғаны керек. Онсыз инсайдер ақпаратты пайдалану біздің қазақы қоғамда кәдімгі қауесет өсек аяң сияқты болып кетеді. Батыс журналистикасында инсайдерлар көп. Мәселен, Пентагонның атын атамауды өтінген бір шенеунігі осылай деді деп кәдімгі батыс журналистикасында BBC-де, CNN-де, тағы басқасында, Нью-Йорк Таймста, Вашингтонда, мысалы, постта осылай бере береді. Бізде енді инсайдер берсеңіз көп жағдайда қауесет сияқты болып кететіндіктен қазір біз инсайдерді көп қолдана алмай жүрміз. Алайда оны журналистердің инсайдер ақпарат көздерін ұстағаны дұрыс. Төртіншіден, ақпарат көздерінен бөлек егерде сараптамалық материалды беруге қай формада береміз дейтін болсаңыз, сіз формасын таңдағаныңыз дұрыс болады. Егер сіз тек мәтіндік формада ма, мультимедиалық элементтерді қосасыз ба? Егер газет жағдайында мультимедиа қосу мүмкін емес, оған тек инфографика қоса аласыз. Ал сайтта мультимедиа қосу мүмкіндігі бар, инфографика бар, фотолар бар, тағы басқа. Тіпті аудио файлдар қосуға да болады, яғни конвергентті журналистиканың стилімен. Видео файлдарды қосуға болады. Сол арқылы сіздің сайтқа жасаған сараптамаңыз жан-жақты кең болып шығуы мүмкін. Ең бастысы, бұл сараптама жазатын кезде сіз іштей қандай қорытындыға келетініңізді өзіңіз белгілі мөлшерде алдын ала жоспарлап жүргеніңіз дұрыс. Өйткені материал жазу барысында, сараптамалық материалдар, деректер көп қолданатындықтан мақаланың соңында ойыңыз шашырап кетуі мүмкін. Сараптама әдетте көзқарас қалыптастыратын жанр. Жалпы 21 ғасырдың журналистикасы көп жағдайда ақпарат таратушы емес, көзқарас қалыптастырушы бір тәсілге айналып кеткенін ескеру керек. Үгіт насихат емес, бұл жерде қателеспейік, көзқарас қалыптастырушы. Айталық, бір басылымдар бар, ол оны тыңдап, оны көріп, оны оқып жүрген адам тек қана соның таратқан ақпараттар негізінде белгілі бір көзқарас қалыптасады. Айталық, батыс жұрты өте демократиялы, олар әділ, олар керемет деген сияқты. Немесе Қытай сұмдық, Қытай деген жауыз, Қытай деген адамзаттың хас дұшпаны деген сияқты көзқарас қалыптастыратындай. Сол сияқты, мысалы, бізде кезінде журналистикада қазақ деген момын халық дедік, қазақ жылқы мінезді дедік, тағы басқа көптеген көзқарастарды қалыптастырдық. Сонымен қатар біз өзіміздің кемшілігімізді көрмейтін де көзқарас қалыптастырдық. Сондықтан журналистика сараптамада сіз соңында осы мәселеге қатысты қандай көзқарас қалыптастырғыңыз келеді, соны алдын ала іштей түйе жүргеніңіз дұрыс. Тағы бір сұрақ, аналитикалық ойлауды қалай қалыптастырамыз дейді. Аналитикалық ойлау әдетте мына адамның көзқарасының кеңдігіне байланысты. Бірінші, көзқарас кең болу үшін бізде енді қазір интернет заманында көзқарас кең, былайша айтқанда бізге Google-де көмекке келеді, тағы басқа неше түрлі техникалық мүмкіндіктеріміз бар көзқарасымызды кеңейтуге. Алайда аналитикалық ойлауда бұл жерде белгілі бір салаға іштей маманданып, соған ұдайы қызығып отыру. Мысалы, егерде сіз мәдениеттің ішінде театр өнері туралы жазатын болсаңыз, кешіріңіздер, байланысымыз сәл өзіңіз қызыққан салаға қатысты ғылыми терминдер, ғылыми теориялар, ғалымдардың еңбектері деген мәселеге назар аудару керек. Айталық, мысалы, егерде біреу, мысалы, мәдениеттану деген ғылым экономикалық дамуға әсер ететін дүние деген сөзді айтатын болса, оған таң қалмайтындай көзқарасыңыз қалыптасу керек. Жалпы көзқарас қалыптастыру, сараптамалық көзқарас ойлауды қалыптастыру, көп оқумен бірге келетін дүние. Жалпы көбірек оқу керек. Бұл жерде кәдімгі ірі ғалымдардың еңбектерін, ірі классиктердің еңбектерін көбірек оқыған дұрыс. Маманданатын салаңызға байланысты. Екіншіден, терминдердің ара-жігін
ажыратууду үйрөнүү керек. Мисалы менимче көп журналистке кажет bir сөздүк бар, саясий терминдер сөздүгү деген сөздүк биздин журналисттерге өтө кажет болатын шығар деп ойлойм. Өйткөнү онда биздин коомдогу окуйгаларды сипаттап беретін көптөгөн нелер бар, терминдер, сөздөр бар. Инсайдер акпарат көздөрүн калыптастыруу үчүн эмне эстөө керек дейди. Бул биринчиден журналисттин өзүнүн белгилүү мөлчөрдө түрлүү тәсил менен бедел жыйнауына байланыштуу. Журналист азыр әлеуметтик желі бар, телеарна бар, газет бар, тагы башка. Сонда өзүнүн медиа тулга ретинде калыптастыра алатын болсо, түрлүү курулумдардын ичинен өзүнө сенимдүү сериктеш табууга мүмкүндүгү болот. Экинчиден биз энди бул жерде инсайдер көз карасы ретинде классикалык тургудан, мисалы айталык, баспасөз кызметтери менен тыгыз байланыш орнатып, олардын өзү осундай инсайдер акпаратты жаңағы журналисттерге жиберип отурууга мәжбүрлейтиндей күнгө жетүүбүз керек. Алайда азырге оған жете койгон жокпуз. Дегенмен эң жакшы вариант сол. Яғни баспасөз кызмети тийиштүү мамандар аркылуу сизге өз акпаратты тастап отуруу керек. Сосын сиз элден мурун бул акпаратты, инсайдер акпаратты өзүңүз пайдаланып кетесиз. Немесе жакшы тамыр таныстык керек. Бул жерде мүдделестик деген болот. Өкүнүчкө карай мемлекеттик кызметте энди бизде ол шетелдегидей инсайдерлер чыга коюу кыйындау. Көп жагдайда инсайдер ретинде бизде мемлекеттик кызметтен кеткендер инсайдер болуп аракет этүүгө тәвекел этет. Мисалы, мен өз басым армия тууралуу көбүрөөк жаздым. Кейін байкасам, менин контакттарымдын ичинде бурун Коргонуш министрлигинде жакшы кызмет истеген, бирок одан кийин жумуштан кеткен, отставкага кеткен офицерлердин көп экени байкалып турду. Олар да белгилүү мөлчөрдө бир эксперт ретинде акпараттар бере алатын шығар, бирок толук инсайдер эмес. Сондықтан мындай бир эрекчеликтерди биле жүргөн дурус. Жалпы инсайдер уктоо Казакстан жагдайында кыйын. Дегенмен болашакта калыпташатын шығар деп ойлойм. Өйткөнү медиа группалар күчөйүп, олардын ыкпалы артатын болсо, элде мына саясий күчтөрдүн, түрлүү партиялардын өз ара бәсекелестиги шынымен күчөйүп, бул акпарат куралдарын жакшы каруу ретинде, курал ретинде пайдаланатын болсо, онда инсайдерлардын да катары өсөт. Азырге энди баары бир дагы биздин акпарат кеңистиги белгилүү мөлчөрдө монополияда тургандыктан жакшы инсайдер таба алмайтын чыгарбыз деген ойдамын. Кыскасы осу. Сараптамага, материалдарга такырып таңдаган кезде эмне нерсеге назар аударуу керек дейт. Менимче сараптамага такырып таңдаган кезде окуйгалардын тизбегине назар аударуу керек. Өйткөнү бир гана окуйга менен сиз жакшы сараптама чыгара алмайсыз. Өйткөнү ол прецедент болуп эсептелет. Жай гана прецедент болгон жагдайда бир окуйга болду, сонун. Ал энди бурун бир кайталанган окуйгалар болатын болсо, онда сараптама жасоого жакшы мүмкүндүк тууат. Мисалы, эстериңизде болсо, мына кезинде өзүнөн тууган балаларын даретканаларга анда-мында таштап кететиндердин бир көбөйүп кеткен кези болду. Кателеспесем, 3-4 жыл мурун ғой дейм, Тараз жакта башталды да, биринен соң бири сондай акпараттар көп тарады. Мисалы, ол кәдимги акпараттардын жалгастылыгы, бирок кыска мерзимдик. Ал энди тизбегинин бирин-бири кайталап туратын узак мерзимдик болот. Мисалы, биз жаңа сөз басында айткан Павлодардагы полициялар менен жергиликтүү тургундардын арасындагы кактыгыс, бул энди бир нече жылдан бери, жыл сайын анда ара тура кайталанып туратын дүнү, жана ол әлі мәселе шешилмеген, жоюлмаган проблема. Яғни тақырыпты таңдаған кезде ол өзектілігін де ескеру керек. Сол сияқты айталық, менің полиция қызметкерлерінің мәдениеті деген тақырыпқа көшейік. Бұл да өзекті, ұзақ жылдан бері келе жатқан, және салдары ерекше тақырыптардың бірі. Сондықтан тақырыпты таңдаған кезде біріншіден тізбектілігін, бірінен бір қайталаған оқиғалар болу керек, екіншіден қоғамды елең еткізетін, қоғамды назар аударатын дүние болу керек. Үшіншіден сіздің жалпы оған қатысты жинай алатын ақпарат көздеріңіздің мол болуы да ескерілуі тиіс. Мысалы, бір тақырыпты алайық, ұзақ мерзімдік, бірақ мәнін жоймаған тақырыптар.
кейде бірақ жұрттың назарынан түсіп қалады. Қос азаматтық. Шын мәнінде қос азаматтық кәдімгі ол 2000 жылдардан 90 жылдардан бері келе жатқан тақырып. Бұл өте өзекті. Бұны сараптама жасауға болады. Мысалы, былтыр Қазақстанда 500 адам қос азаматтықта жүргені анықталған. Яғни ол біздің конституциялық заңымызды бұзып тұр. Сараптамалық мақалада журналист субъективтік пікірін қорытындыда да қолдана ала ма дейді. Меніңше журналист белгілі мөлшерде субъективті пікірін қосуы керек. Өйткені қалай болғанда да біздің журналистикада бұл бар. Ал енді әлемдік журналистикада бұндай субъективті пікірді қосу өте тамаша тәсілмен жүргізіледі. Былайша айтқанда, астарлап қана бере салады. Олар сіз журналистің пікірінің қосылғанын байқамай қаласыз. Әлемдік журналистикада, батыс журналистикасында бізде енді ашық кетеді. Меніңше ара-тұра қосып та тұрған дұрыс. Өйткені біз қазір журналистиканың көзқарас қалыптастырушы функциясы бар екенін жаңа сөз басында айттым. Өйткені біздің журналистика қазір әлеуметтік желілерден ақпарат тарату тұрғысынан жеңіліп қалды. Мойындай салу керек. Қазақстанда көзқарасты қалыптастыратын қазір ресми журналистика емес, тіпті Facebook пен Instagram да емес, шын мәнінде WhatsApp мысалы. WhatsApp пен тарайтын ақпарат Қазақстанды дүр сілкіндіре алады. Яғни мессенджер медианың ықпалы күшті. Сондықтан мессенджер медиадан тарайтын ақпараттардың ықпалын мемлекет мүддесіне, немесе жаңағы басылымның, медиа құрылымның белгілі бір саясаты тұрғысынан беру үшін журналистің өз көзқарасының ара-тұра қосылғаны дұрыс. Менің пайымдауымша, біздің пайымдауымызша деп беруден айыбы жоқ. Байқасаңыздар білесіздер ма, кезінде Познердің бағдарламаларында өз пікірін ашық айтатын, қосатын және ірі шенеуніктермен дауласып, пікірлесіп, былайша айтқанда, кәдімгідей сөз таластырып отырады. Бұл жерде сөз таластыру емес, жай көкбеттен сөз таластырудан бұрын Познер эксперт сияқты пікірлесе алатын. Ұзақ жылдар бойы түрлі тақырыптарды қозғап келген азамат саясат тұрғысынан кәдімгі мықты маманға айналған. Демек, журналист бірте-бірте өз көзқарасын ара-тұра қосып отыратын болса, ол кейін тәуір экспертке айнала алады және медиа тұлға болып қалыптасады. Сондықтан одан қорықпау керек. Құрметті әріптестер, біраз сұраққа жауап берген сияқтымыз, дегенмен көңілдеріңізден шықты ма, шықпады ма білмейміз. Бізге берілген уақытымызда шектеулі, шамамен 40-45 минут сөйлеуге рұқсат берілген болатын. Біз 50 минуттай сөйлеген екенбіз. Жалпы сұрақтарыңыз болатын болса, осы платформа арқылы хабарласып тұруға болады. Жалпы мен өз басым әлеуметтік желіде жиі отырам. Айталық Facebook'та және басқа құрылымда да, сондықтан байланысымыз үзілмейтін шығар деген ойдамын. Эфирімізді қарап, осы карантин кезінде осындай бір пікір алмасуға қатысқандарыңызға алғыс білдіремін, және осы шараны ұйымдастырған әріптестерімізге де айрықша ризашылығымды білдіремін. Жақсы жоба, бұл әрі қарай карантин біткеннен кейін де жалғасатын шығар деген үмітім бар. Аман болыңыздар.